Бізде физикада үш физикалық күй, физический состояние немесе агрегаттық күйлер деп үш физикалық күйді физикада жалпы табиғатта айтамыз. Ол сұйық, қатты және бу. Төртіншісі бар, плазма деген. Бірақ оны қазір біз осы жерде үшеуін ғана айта берейік. Осы үш физикалық күйдің ішінде ең қайсысы мықты? Мына табиғаттағы ең күшті нәрсе не деп жалпы сұрайтын болсақ, мына тау, тас, ағаш, су бәрі сол кезде осы сұйықтық су екен. Себебі су өзі сұйықтық күйінде, мына фазасында тұр. Оны белгілі бір температурасын азайтсаңыз, су неге айналады? Мұзға айналады. Мұз деген сөз қатты. Яғни ол уже басқа физикалық күйге өтті. Енді сол суды температурасын астынан көбейтіп, оны қыздырып қайнатсаңыз, ол неге айналады? Бу. Басқа күйге енді өзінің сұйықтық қалпынан қаттыға да өте алды, сұйықтыққа да өте алды. Былайша айтқан кезде біз анықтап алдық, физикалық үш күйге де ене алатын ол су. Енді біздің намазымыз, бағана ораза деген бес, исламның бес парызын келдік қой, бұл ораза да өзіне осы бес исламның парызын өзіне біріктіре алады екен, комбинируйды. Мысалға ораза кезінде біз Ат-Тахият сүресінде біздің исламның бірінші парызын ашаду ля иляха илля ашану сол құжат куәлік сөзін біз күнде намазда қайталаймыз. Біз бірінші парызды орындап тұрмыз ба? Біз намазға тұрған кезде уақытты зекет етеміз. Яғни намазды айтып отырсыз. Намаздың басқа құлшылықтарды өзіне біріктіргендіктен бана оразадан әкеп отырмын ғой, аналогия мысалы келтіріп отырмын. Бұл намаздың да өзін зекет, қалай намаз уақыт сарптайсың. Уақыт сарп етеміз, уақыттың зекетін береміз. Екінші амал орындады ма? Ораза дегенде біз намазға тұрған кезде біз ештеңе жемейміз. Біздің аузымыздан күріштің дәнінен артық өтпеу керек. Біз уже намазға тұрғанда оразамыз. Ораза халінде жақсы айттыңыз, ораза халінеміз. Енді намаздың өзі намаз. Бесінші, мынадай Дайламидің деген хадис бар, міскіннің кедейдің қажылығы ол жұма намазы деген хадис бар. Біз өзіміз жағдайымыз жетпегендіктен қажылыққа барамандықтан біз өзіміздің жұмамызға барсақ ол өзіміз үшін мини қажылық. Қарап отырсақ біз намаздың өзіне бағанағы Бес қасиетті таптық. Су сияқты да. Бәрекелді. Намаз бұл ең күшті құлшылық, себебі мына су сияқты өзінен басқа парыздарды өзінің элементтерін өзіне қауыштырған, өзіне сол элементтерінен жарық көрсетуге болады деп ғылыми салыстырып. Керемет.